Астананың ұлттық ғылыми онкологиялық орталығында ерекше ота жасалды. Қостанайлық тұрғынға анасы өз бүйрегін беріп, екінші рет өмір сыйлады. Алайда мұның өзі оңайға соқпаған. Дәрігерлердің сөзінше қызы мен анасының қан топтары сәйкес келмей, бірнеше жыл бойы тексерумен дайындықтан өтіп, осы сәтті ұзақ күткен екен. Бүгінде трансплантация сәтті өтіп, екеуі де оңалту кезеңінен өтіп жатыр. Зоя Мироненкода бүйрек мәселесі жасөспірім кезінен басталған. Алайда дәрігерлердің бәрі жақсы деген сөзінен кейін мән бермеген көрінеді. Өсе келе дерт асқынып, бүйрегімнің кеуіп кеткені белгілі болды дейді ол. Содан ұлттық ғылыми онкологиялық орталығына жүгініп, анасы қызына бір бүйрегін беруді шешкен. Бүгінде қосжан отадан кейінгі оңалту кезеңінен өтіп жатыр. 9 жыл диализге барып, өмірін аппаратқа байлаған Зоя енді болашағына жаңаша көзқараспен қарайды. Мы 3 года готовились. 3 жыл дайындалдық. Ұдайы тексерулерден өтіп тұрдық. Рудныйда да, осында да. Дәрігерлер бізбен бірге жүрді. Қасымызда болды. Бізді аман алып қалып, қолынан келгендерін жасады. Сол үшін дәрігерлерге ризашылығымызды білдіреміз. Сейчас восстановлюсь немножко. Қазір біраз қалпыма келіп қалдым. Енді өмірді жаңаша сүремін. Мүмкін тұрмысқа шығармын. Балалар үйінен бала асырап алуым да мүмкін. Шын қаласаң армандар орындалады екен. Мен 9 жыл бойы армандадым. Міне нәтижесі. Жаңа өмір басталып жатыр. Дәрігерлердің сөзінше анасы мен қызының қан тобы сәйкес келмеген, сондықтан ақ халаттылар арнайы терапия жүргізіп, ағзадағы антиденелер деңгейін төмендетіпті. Егер қан тобы сәйкес келетін донор табылмаса, қан тобы сәйкес келмейтін донордан да бүйрек трансплантациялауға болады. Бірақ бұл үшін науқасты алдын ала арнайы ем арқылы дайындау қажет. Дәрігерлер ағзадағы антиденелердің деңгейін анықтайды. Егер ол жоғары болса, операция жасауға болмайды. Ал көрсеткіш төмен болған жағдайда науқасты трансплантацияға дайындауға мүмкіндік бар. Бұл расында ұзақ әрі күрделі дайындық болды, бірақ отбасы берілмеді. Елімізде қан тобы сәйкес келмейтін донорлардан бүйрек алмастыру отасы алғаш рет 2023 жылы ұлттық ғылыми онкология орталығында жасалған. Содан бері онда 10 бүйрек трансплантациясы жасалыпты. Мамандар жыл соңына дейін дәл осындай бірнеше ота жасауды жоспарлап отыр. Диана Тұрлыбек, Елисея Тамашевская, Алматы телеарнасы.